Армысыз көрермен, Атамекен бизнес арнасының эфирінде IT әлемінің соңғы жаңалықтары сіздермен бірге мен Ернар Тайжан ендеше бастайық. Каналис компаниясының мамандары 2023 жылдың ең танымалы ұялы телефон модельдерін анықтау үшін жаһандық смартфондар нарығына зерттеу жүргізді. Нәтижесінде Apple-дің флагмандық құрылғылар сегментіндегі позициясын нығайтқаны белгілі болды. Ал оңтүстік кореялық Samsung орташа баға сегментінде анағұрлым айқын басымдыққа ие екені әйгіленді. Алғашқы 10 орынның жетеуі америкалық алпауытқа тиесілі. Атап айтсақ, рейтингтің көш басында iPhone 14 Pro Max, одан кейін жаңа iPhone 15 Pro Max және iPhone 14 құрылғылары орналасқан. Рейтингтің алғашқы бестігіне iPhone 14 Pro және iPhone 13 кірді. Мұның бәрі Apple құрылғыларының тұтынушылар арасында танымалдылығын көрсеткіші. 6-шы, 7-шы және 9-шы орынға Galaxy A14, Galaxy A54 және Galaxy A14 5G жайғасты. Үш модельде өткен жылдың қорытындысы бойынша Samsung модельдерінің арасында жоғары сұранысқа ие қытайлық ақылды құрылғылар биылғы тізімде жоқ. Bloomberg журналисті Марк Гурманның айтуынша, Apple компаниясы iPad Pro флагмандық планшет және Apple M3 чипі орнатылған MacBook Air ноутбуктарының жаңартылған нұсқасының өндірісін іске қосты. Екі құрылғыда наурыз айының соңында көпшілікке ресми түрде ұсынылады. Бұған дейін Гурман мырза Apple компаниясының осы жылғы релизін бүгін шүгесіне дейін талқылады. Еске салсақ, сарапшы наурыз айында олы дисплейі бар жаңа iPad Pro, жақсартылған өнімділігі бар iPad Air, 12.9 дюймдік iPad Air және M3 процессорлары бар 13 және 15 дюймдік MacBook Air-дің жаңа буыны таныстырылатына сенімді. Apple өткен жылы бірде бір жаңа планшет шығармағандықтан құрылғылардың барлық желісі 2024 жылы жаңартылады деп күтілуде. Жаңа MacBook Air-ге келетін болсақ, мұнда дизайнның түбегейлі өзгерісі күтілмейді. Оның орнына Apple ноутбуктарды өткен жылы 14 дюймдік MacBook Pro-да дебют жасаған M3 чиптермен жабдықтайды. Қытай өзінің дүниежүзілік спутниктік желісін құруды мақсат етті. Бұл туралы Nikkei Asia басылымы мәлімдеді. Жалпы алғанда 26 мыңнан астам спутникті дайындау және пайдалануға беру жоспарлануда. Бұл Қытайға 2030 жылға қарай ақштан кем түспейтін әлемдік ғарыштық ел болуға, сондай-ақ 2034 жылға қарай 6G желілерін орналастыруға септігін тигізуі тиіс. Жерсеріктерді құрастыру ісі Қытай үкіметіне тиесілі China Satellite Network Group-қа жүктелген. Компания жалпы 13 мың жерсерік шығаруды көздейді. Оның 1300-і 2024 жылдан 2029 жылға дейін іске қосылады. Спутниктік өндіріс Қытайдың жанында орналасқан Вэньчан ғарыш айлағында жүзеге асырылады. Сонымен бізге белгілі технология әлемінің жаңалықтар легі осындай болды. Келесі эфирде кездескенше аман сау болайық.